Асканор каналына қош келдіңіздер. Бүгін біз сіздермен салат на гриль сковородке дайындайтын боламыз. Ал сіздер менің каналыма лайк басып, тіркеліп, қолдап кетсеңіздер болады. Енді салатымызға не керек? Оған ет, кабачки, баклажан, қызанақ, болгар бұрышы, түрлі специялар қажет болады. Саңырауқұлақ болса тіптен жақсы, ол бізде сатылмайды, сондықтан мен саңырауқұлақ қоспадым. Енді салатымыздың жасалу жолына кірісейік. Салатымызды жасамас бұрын, ең алдымен мен сарымсақты ұсақтап тұрап, үстіне май құйып, 2 сағат бұрын алдын ала дайындап алдым. Себебі мына сарымсақ майға сіңіп, өте керемет дәм беретін болады. Енді салатымызды жасайық. Енді етімізді ірілеу және жалпақтау етіп тұраймыз. Бұл жерде менде жіңішке және кішкентай болып тұралып кетті, ал сіздер ірілеу жалпақтау етіп тұрап аласыздар. Бірақ қалың емес. Енді етімізді маринаттауға кірісейік. Етімізге тұзымызды, қара бұрышымызды, розмарин қосамыз. Розмарин свежий күйінде болса тіптен жақсы. Бізде ол тағы сатылмайды, сондықтан мен пачкадағысын қостым. Сарымсақ араласқан сұйық майымызды құямыз. Жаңағы етімізге енді осылардың барлығын жақсылап отырып араластырамыз. Араластырамыз да бұны маринаттап қойып қоямыз. Ол етіміз маринатталғанша біз көкөністерімізбен айналысамыз. Яғни кабачкиіміздің басжақтарын кесіп алып тастаймыз да, оны дөңгелетіп отырып тұраймыз. Өте қалың емес, осылай видеодағыдай тұрап аласыздар. Баклажанды да дөңгелетіп тұрап аласыздар. Негізі баклажанның жіңішке түрін алған жақсы. Бізде жіңішкесі жоқ болғанда мен ірі баклажан ала салдым да, оны ортасынан 2-ге бөлдім. Себебі салатта әдемі түр беру үшін. Ал сіздер болса жіңішке түрін алсаңыздар болады. Оны да домалақтап тұрап аламыз. Болгар бұрышымызды бұрыштап тұрап аламыз. Бұрыштап тұрап аламыз. Сосын жаңағы бұлар тұрағанша гриль табамызды қыздырып қоямыз. Гриль табамызға енді көкөністерімізді қуыруға кірісеміз. Көкөністерімізді орнынан жылжытпаймыз, себебі грилімізді жақсылап отырып, сызығы жақсылап отырып түсу керек. Сызығы анық болуы керек. Барлығын өстіп көкөністерімізді қуырып аламыз. Етімізді де осылай қуырып аламыз. Оғанда осылай гриль табамыздың сызығы өте анық болып түсу керек. Болгар бұрышын мен саңырауқұлақ болса қуырар кезде жаңағы гриль табамызға майымызды құйып аламыз. Сосын барып қуырамыз. Енді бұлардың барлығын, етпен және көкөністің барлығын духовкада 230 градуста 5-7 минут аралықтарында пісіріп аламыз. Қызып тұрған духовкаға саламыз. Одан кейін духовкада піскеннен кейін, дайын болғаннан кейін, оның барлығын бір ыдысқа саламыз. Суыған тосамыз. Суығаннан кейін петрушкамызды, енді кім кинза жақсы көреді, кинза қосса болады. Ал мен петрушка қостым. Сосын қызанағымызды қосып, барлығына специяларымызды салып, салатымызды дайындаймыз. Специяларына не қажет? Тұз, қант, чили перец, яғни қызыл ащы бұрыш қажет болады. Сосын сарымсақ араласқан сұйық майымызды қосамыз. Оған және де тағы да паприкамызды қосамыз. Оливковое масло және соевый соусымызды қосып, жақсылап араластырып, дайындап аламыз. Енді салатымыз жақсылап араласқаннан кейін дайын болды. Сіздер де жасап көрсеңіздер болады. Өте дәмді ас болсын.